Қала орталығындағы бірнеше жанар жағармай құю бекеттерінде көгілдір отын талонға босатылады. Ал сұйытылған газды ақшаға сатып жатқан бекеттердің бағалары әртүрлі. Бірінде литрі үшін 65 болса, тағы бірінде 80 теңгеден саудалануда. Мұнайлы елде неге қаланы шарлап жанар жағармай іздеуіміз керек деп көлік жүргізушілері де шағымдарын айтты. Олар газдың жоқтығын әлдеқашан байқаған. Болса қымбат болсын, қазір заправкіде газ болу керек қой. Bir iki zapravkada gaz var, kalanlarında gaz yok deyip durat. Onu daha kımbat atayın diye batırma, onu biz düşünmüyoruz. Talon men alasız mı? Talon mümiz, akşam men alamız. Kımbat, özümüzden şıkıp atkan önüm. Siz kançadan aldınız son bir yıl? Ben 80'den aldım. Kajırdı? Kandağaç'tan. Kandağaç'ta 80. Aktübede 76. Aktübede gazın bağası bəri bir deyip olu gerek. Her zapravkada her türlü. Bir zapravkada 68, bir zapravkada 70, bir zapravkada 80. Onu kalay tüsünüge olat. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы өкілдері облыста газдың жеткілікті екендігін хабарлады. Сұйық отын жаңа жолдан қажетінше жеткізілген. Бүгінде облысқа 11 мың тоннадан астам көгілдір отын жеткізілді. Әлі де сыйымдылығы 900 тоннаны құрайтын 24 цистерна вагондарды газ құю бекеттеріне жөнелтіледі. Өңірде газ жеткілікті, ешқандай тапшылық жоқ. Біз мониторинг жасап, барлығын бақылауда ұстап отырмыз. Ал ендігі уақытта көгілдір отынның бағасы арзандауы екіталай. Қазан айында облысымызға 11 мың тоннадан астам көгілдір отын жеткізіліп, оның 75% қала станцияларына таратылған. Ақбота Мұхамбетәлі, Алексей Оразов, Тәулік.